Құрметті оқырмандар, қазақ тіл контентін дамытуға өз үлестеріңізді қосып, каналыма тіркеле кетіңіздер. Ақылды қария ағып жатқан дария. Туған үйдің түтіні жылы. Ағасы бардың жағасы бар, інісі бардың тынысы бар. Үлкенді сыйласаң, қадірлі боларсың, кішіні сыйласаң, құрметті боларсың. Ер қанаты ат. Сиырдың сүті тілінде. Түлік төлден өседі. Жаздың бір күні қыстың мың күнін асырар. Нар тәуекел ер ісі. Ер елімен жақсы. Татулық табылмас бақыт. Жігіт бір сырлы, сегіз қырлы болсын. Бәле қуған бәлеге жолығады, жала қуған жалаға жолығады.